Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Қазан қалтыратып жібереді. Облыс әкімі нұсқауымен жылыту маусымы ерте басталады. Ертең қаладағы көп қабатты үйлерге жылу беріледі. Жұмыспен қамтудың жол картасының жемісі Кербұлақ ауданындағы Қоғалы ауылында шағын футбол және балалар ойын алаңы ел игілігіне өтті. Қарттарға құрмет қалтқысыз міндет. Бүгін халықаралық қарттар күні, биыл құттықтаулар онлайн келіп жатыр. Ауа райының суытуына байланысты Алматы облысында жылыту маусымы жылдағыдан ерте басталды. Облыс әкімінің тапсырмасымен 42-тің 30-ында әлеуметтік нысандар жылуға қосылған. Ертеңнен бастап өңірдегі тұрғын үйлерге жылу беріле бастайды. Жалпы биыл тұрғындарға 1 миллиард 340 миллион тонна көмір қажет. Ал қорда бары әзірге 830 мың тонна. Қатты отын қорын әлі де толықтыру қажет. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Махатұлының төрағалығымен өткен жиында айтылды. Биыл облыстағы жылыту маусымына дайындық жұмыстарына бюджеттен 15,9 миллиард теңге бөлінген. Оның 9,4 миллиардына отын сатып алу жоспарланыпты. Игеріліп жатыр. Алайда аймақтағы халықтың дәл қазіргі сәтте көмір сатып алу көрсеткіші тұрғындар тарапынан төмен. Сондықтан тапшылық жоқ дейді салаға жауаптылар. Мұнан бөлек 521,4 миллион теңге бюджеттік ұйымдардың жылу жүйелерін жөндеу мен жабдықтарын сатып алуға жұмсалыпты. 6 миллиард қаржы жылу объектілерінің құрылысына кеткен. 35 орталық қазандықтарды күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстары 99% аяқталды. 64 3 километр жылу желілерін жөндеу орындалғаны 100%. 13 4 мың электр желілерін шақырым жөндеу орындалғаны 97%. 3016 бірлік трансформатор қосалқы станцияны жөндеу орындалған 2952 бірлік немесе 98%. Статистикалық мәліметтерді саралай қараған Ләззат Махатұлы жауаптыларға тапсырма берді. Сондай ақ селекторлық жиында тағы ауқымды тақырып қаралды. Бұл жұмыспен қамтудың жол картасы аясындағы жұмыстар. 1056 нысан бойынша 20 мыңнан аса азамат жұмыспен қамтылыпты. Оның 10485-і жол картасы аясында еңбекке тартылған. Алайда республикадағы өзге өңірлермен салыстырғанда бұл көрсеткіш әлдеқайда төмен. Бұл туралы салаға жауапты Маржан Мұрат мәлімдеді. Қарасай ауданы бойынша 940 орын ашылу керек болатын, мектепті алып тастағанымыздағы қалдығы 252 жұмыс орны болып табылады. Қаратал ауданы бойынша көрсеткіш жаңағы жұмыс берушілердің де тарапынан және де жұмыспен қамту орталықтарының тарапынан да төмен болып тұр. Жұмыс берушінің тарапынан 54.7 ғана пайызды құрайды. Жұмыспен қамту орталықтары арқылы 84 қана пайызды құрайды. Қапчығай қаласы 20%, Панфил 32%, Көксу 35% и Қаратал 28%. Осы төрт аудан төменде жүрсіндер. Аудан мен қалаларының әкімдері келесі бейсенбіге жұмыспен қамту жол картасын іске асыру барысында 1056 нысан бойынша атқарылған жұмыстар туралы толық есеп берілсін. Осылай әкім орынбасары жауаптыларға тапсырма жүктеді, межелі уақытты меңзеді. Келер аптада бүгінгі қаусалған қос тақырып бойынша басқарма мен аймақ басшыларынан өзгерістер күтеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Жетісу өңірі праймеризде дауыс беру бойынша республикада көш бастап тұр. Саяси додада әсіресе Нұр Отан партиясы мүшелері белсенді. Мәселен, бүгін түнде басталғаннан сағат 16:30-ға дейін мәлімет бойынша 12863 адам өз таңдауын жасап онлайн дауыс берген. Айта кетейік, облыстан праймеризге 1047 үміткер қатысып жатыр. Шамамен оның 700-ден астамы таңдалынады. Жалпы өңірде 315 дауыс беру учаскесі жұмыс істеп тұр, оның 225-і онлайн. Тәртіп бойынша партияшілік сайлауға тек нұротандықтар ғана дауыс беруге құқылы. Олар қатысушылардың бағдар жоспарымен танысып, таңдау жасайды. Еске салайық, саяси науқан 3 қазанға дейін жалғасады. 3 қазан күні таңертеңгісінгі 8-ден түскі 14:00-ге дейінгі аралықта сайлау дауыс беру учаскелерінде
кез келген осы уақытқа дейінгі дауыс бере алмаған партия мүшелері келіп дауыс беруіне болады. Ол жерде онлайн кабиналар болады. Интернет ұстамайтын аймақтарда қағаз жүзінде бюллетендер алып дауыс беруіне мүмкіндіктері бар. Республикада 41 мың астам партия мүшелері дауыс берген болса, соның ішінде 8500 дауыс берген біздің партия мүшелері болып отыр. Жұмыспен қамтудың жол картасының жемісі аясында Кербұлақ ауданына қарасты Қоғалы ауылында шағын футбол және балалар ойын алаңы пайдалануға берілді. Бұл жергілікті тұрғындар көптен күткен қуаныш. Қос нысанның ашылу рәсіміне облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли қатысты. Жасыл алаң теңбіл доп Қоғалыдағы жас футболшылардың бұл талайғы арманы болатын. Бүгінге дейін ауыл балалары топырағы шығып жатқан бос алаңқайда доп қуып келген еді. Бүгін жапшаңа стадионға келіп жаттығып жатыр. Стадион заманауи, биік тормен қоршалып ішінде волейбол, баскетбол, шағын футбол, жүгіру жолы талапқа сай жасақталған. Сыртында ойын тамашалауға келген жанкерлерге орындықтар қарастырылыпты. Нысан аумағы 800 шаршы метр. Құрылысы қысқа мерзімде аяқталып, қолданысқа берілді. Жұмыспен қамтудың жол картасымен іске асты. Жоба құны 13 миллион теңге. Арманымызда болатын енді. Үлкен ареналар сияқты біздің де стадион болса екен деп. Осы жаңа стадионда жаңа жетістерге жетеміз деген үміттеміз. Былтырғы жылға қарағанда міне бүгін жанкүйерлерге арналған трибуна салынды. Жас спортшыларға арналған беговая дорожка, баскетбольная площадка. Бұл күні ауыл балаларының да қуанышы еселенді. Орталық саябақ ауласында балалар ойын алаңы пайдалануға берілді. Жаңанысан жарықтандырылған, өрнектастар төселген, асыр салып ойын қуған балақайларға арналып, әткеншектер сырғанақтары орнатылған. Қауіпсіздік жайыда назардан тыс қалмапты. Өте қуаныштымыз, парк болып жатыр, жаңартылып жатыр ауылымыз. Ауылдың бәрін көшесіне асфальт салып жатыр. Мынандай керемет нәрсе балашағамызға, балашағамыз бәрі ойнап, күліп осы жерде жүгіріп жүрет. Үлкен рахмет әкімімізге. Жол картасы аясында жаңа кейіпке енген тағы бір нысан ауылдағы үлкен стадион. Биыл қазынадан қаржы бөлініп, жөндеу жұмыстары жасалды. 250 орындық көрермен залы, жүгіру жолақшасы орнатылды. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 бойынша 58 миллион теңге Қоғалы ауылы орталық стадионы ремонттан өтті, ағымдағы жөндеу жұмыстары өтті. Мердігер фирма, Бауыр құрылыс фирмасы мамыр айында бастап, август айында толығымен аяқтады. Кербұлақ ауданы бойынша. Жалпы Қоғалыда салауатты өмір салтын ұстанатындар көп. 5000 тұрғын бар болса, 31% спортпен шұғылданып келеді. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Көксу қант зауыты қант қайнату маусымын бастап кетті. Ертең биылдыққа алғашқы қантын алады. Қабылдау пункті 25 қыркүйекте ашылған. Бүгінге 18 мың тонна қызылша түсіпті. Күнсуыт қала шаруалар қауырт қимылдап жатыр. Бүгінге бір күнде 3 мың тонна тәтті түбір өткізіпті. Өндіріс орны 3 аудан, 2 қаладан 280 шаруа қожалығымен келісім шартқа отырыпты. Биылғы жоспарға сәйкес 250 мың тонна шикізат қабылдамақ. Модернизациядан өтіп жаңарған зауыт жұмысы қауырт. Ешқандай кедергілер болмауына жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті кепіл болмақ. Құзырлы орган басшылығы кеше зауыт әкімшілігімен өзара ынтымақтастық жөнінде меморандумға жасасты. Мақсат айтпаса да түсінікті. Алып кәсіпорын жұмысына қатысты заң бұзушылықтар және жеңішінен жалғасу бизнеске кедергі жасау сынды келеңсіздіктердің алдын алу. Бұл жобаның аясында келісімшартта көрсетілген барлығы заңның аясында жүргізілу керек. Яғни бұл азаматтар бизнес өкілдері бізге тиісті өз өтініштерін білдіреді. Яғни ол жерде бірақ проблеманы ашады. Өйткені мынау жергілікті атқарушы органдар бар, жалпы қызмет көрсетушілер тарапынан искусственный жаңағы барьер қолданып, яғни бір қандай да бір қолайсыз жағдайды тудыру үшін осындай қолайсыз жағдайлар болып жатады. Соны болдырмау аясында біз өзіміздің регламенттер мен стандарттардан тиісті деңгейде орындалуын сұрап, тиісті жаңа ұсыныстар білдіріп, оң нәтижеге шешім шығарып бірге атсалысып келе жатырмыз.
Билғы халықаралық қарттар 10 күндігі жылдағыдан өзгеше. Бұған елдегі пандемия себеп. Мәселен, облыстағы арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталықтары карантинге жабылды. Мекемеде ешқандай мәдени шара өтпейді. Әйтсе де жетісулық жастар мен өңір белсенділері құттықтау видеоларын жолдап жатыр. Бұл текелдегі шапаға дарналу әлеметті қызмет көрсету орталыға. Мұнда 225 қарт бар. Олар үшін дәстүрлі түрде қойылатын концерттер жоқ. Құттықтаулар тек әлеметтік жел арқылы келіп жатыр. Құрметті еліміздің асыл қазыналары, сіздерді жетісу жастары атынан қарттар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Бастарыңыз аман, дендеріңіз сау, ғұмыр жастарыңыз ұзақ болсын. Мекеме 17 наурыздан бастап карантинге жабылған. Пандемия кезеңінде сақтық шаралары күшейтілді. Жұмысшылар осында айлап түнеп қарттарға қызмет көрсеткен. Ерекше режим енгізілгелі жаңа тәртіппен жұмыс істеді. Санитарлық талаппен қауіпсіздікті дұрыс сақтағаннан мұнда ешкім қауіпті вирус жұқтырмады. Мекеменің аумағы да, мекеменің іші де күшейтілген. Дезинфекция жұмыстары жүргізіледі және де қызметкерлер мен қызмет алушыларды күнінде 3 рет термометриялық бақылау жүргізіліп отырады. График бойынша қызметтерін көрсетеді. Ешқандай кедергі жоқ. Компьютерлық класс бар. Сол жерде қызмет алушы тұрғындарымызды туысқандармен онлайн түрде жүздестіреміз. Олар жиі-жиі хабарласып тұрады бір-бірімен. Енді бетпе-бет кездесе алмаса да онлайн кездесуге ешқандай кедергі жоқ. Есімғали Тұрарбеков 69 жаста. Жақын туыстары, балалары жоқ. 3 жыл бұрын осы орталыққа келген. Сонан бері мекемедегі қарттармен араласып, қызмет алып келеді. Айтуынша, биылғы қарттар мерекесі бұрынғыдан өзгерек. Ешқандай мәдени іс-шара болмаса да, ең бастысы жанымыздың саулығы, дейді ол. Столовыйымыз жақында бардық. Оған дейін үйде кормить етіп жүрді. Үйде тамақ тасып береді. Әрбір өз комнаталарында. Сонымен көп араласпаймыз елдермен. Сол екі-үш адамнан артық адам нетпейді. Далаға прогулка шығамыз, нетеміз. Таза ауада жүреміз. Тамақ жағы, бәрі жағы жақсы. Тазалық бәрі бар. Сол медсестралар тексеріп тұрады жиі-жиі. Текелі қарттарының тілеуі бір. Әлем дәбігерге салған індет жер бетінен жойылса, дейді. Сөйтіп шектеу шаралары алынып, жақындарымен тезірек қауышуды қалайды. Келесі жылғы халықаралық қарттар күнін бұрынғы дәстүрдегідей тойласақ деп отыр. Мадина Берқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текеліден. Талдықорғанда көп балалы ана еңбек ері Тұрар Бостанқызының құрметіне естелік тақта орнатылды. Тағзым тақтасы батыр ана көзі тірісінде көп жылдар тұрған үйдің қабырғасына ілінді. Бұл өмірден өткен қоғам қайраткерлері мен еңбек ардагерлерінің құрметіне қойылған 8-ші тақта. Тұрар апа 9 ұл 2 қызды өсірген, алтын алқалы өнегесімен өсиеті бар ұлағатты ана еді. 2019 жылы 80 жасына қараған шағында өмірден өтті. Ол кісі Көксу ауданына қарасты Алғабас ауылының тумасы. Еңбек жолын колхоз жұмысынан бастаған, саналы ғұмырында халыққа тұрмыстық қызмет көрсету саласында тер төкті. Еңбек еленген жан Ленин орденімен марапатталған, оннан аса орден медальдары бар. 1971 жылы Кеңес одағы компартиясының 24-ші съезіне қатысқан. Сол съезде Леонид Брежневтің қолына Талдықорғанда тігін фабрикасы мен педагогикалық институт ғимаратын салу туралы өтініш хат тапсырған беделді тұлға. Съезге барған кезде Брежневке кіріп, сол қатты тапсырып, қаттағы жаңа аталып өткенде Талдықорған қаласынан университеттің, институттың жоқтығы, өз істеп жүрген тігін фабрикасының ғимаратының жоқтығына соған қат алып барып, Брежневке өзімен тілдескен жаңағы. Жауабын алып келіп, бір жылдан кейін осы жерден институт ашылды, жаңағы тігін фабрикасының ғимараты ашылды. Жаңағы соған ат салды. Енді бүгінгі болып атқан іс-шара өте қуаныштымыз. Анамыздың осындай еңбегін жаңағы ескеріп, осындай шара өткізгендеріне. Рахмет сіздерге. Қарттарын қадірлеген ел ардақты. Дәл осындай атаумен достық үйінде қарттар күніне орай форум өтті. Оған түрлі этномәдени бірлестік мүшелері мен ақсақалдар қатысты. Халықаралық қарттар күні Ави Феврей мәдени қайырымдылық орталығы мен Қазақстан халқы ассамблеясының ұйытқы болуымен 8-ші рет ұйымдастырылды. Игі шараның мақсаты қарттарды құрметтеу, олардың мемлекеттік даму жолында қосқан үлесін дәріптеу.
Форум аясында мерекелік дастархан жайлап, азық-түлік себеттері табысталды. Шара соңында әр этномәдени бірлестіктері арнайы дайындаған концерттік бағдарламаларын ұсынды. Ағаш тамырсыз көгірмейді дейді. Елжеден біздің ұлы дала елімізде сақталған осындай өте жақсы дәстүр. Асыл қасиеттер бар. Ол үлкендерді сыйлау, үлкендерді құрметтеу, оларға қамқор жасау, сомен батасын алу деп. Көріп жатырмыз, қандай біз бақытты үлкен кісілер, аға ұрпақ, қариялар. Қария бар жерде, қазына бар дейді. Бұл кісілер сонау тәуелсіздік жылдары болсын, оның алдындағы жылдарда осы еліміздің экономикасын дамытуға, өркендетуге үлес қосқан, қоғамдық келісімді нығайтуға үлес қосқан азаматтарымыз, апаларымыз, аталарымыз. Сондықтан да бұл кісілердің істері мына келесі ұрпаққа, жас ұрпаққа үлгі өнеге болу үшін, осы кісілердің осындай істерін атқарып кеткен істерін жастарға насихаттау үшін бүгінгі шараны ұйымдастырып отырмыз. Қытай зейнеткерлері блогерлікпен белсенді айналса бастады. Американдық ғалымдар болса, алақанды сканерлеу арқылы төлемдер жасау мүмкіндігін ашты. Ал Калифорния және Флорида сынды штаттардағы Диснейлендтер жабылу алдында. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Қытай зейнеткерлері белсенді түрде блогерлікпен айналысуда. Елдегі қарттардың саны 500 000 жеткен. Нағыз өмір зейнеттен кейін басталады дейді олар. Бүгінде аға буынның дені интернетті жетік меңгерген. Осындай заманауи зейнеткерлердің бірі 79 жасар Ван Биюин. Әжей алғашында әлеуметтік желіге өзінің билеп жүрген бейне жазбаларын салып жүрген. Кейін видеолардағы қаралым саны көбейе бастаған. Бүгінде зейнеткер блогерліктен айына 500 мың доллар табыс тауып отыр. Ал оқырмандарының саны 16 миллион. Дисней 28 мың қызметкерін қысқартпақ. Ақш гигантының ақпарынша, бұл қысқарту әлемдік індетке байланысты жоспарланған. Корона кризис соңғы 100 жылдықтағы ең ауқымды дағдарыс болып тұр дейді. Бұған дейін алып саябақта 223 мың адам қызмет еткен. Бұдан бөлек Калифорния және Флорида сынды штаттардағы Диснейлендтер жабылуда. Айта кетсек, аталмыш парк табыс көлемі бойынша әлемдегі екінші үлкен медиа конгломерат. Енді кезгелген төлемді алақаныңызды сканерге қою арқылы жасауға болады. Мұндай жаңа биометриялық технологияны Amazon компаниясы енгізді. Пайдаланушылар биометриялық ақпаратты алдымен несие картасымен байланыстыру керек. Жүйе тұтынушының не сатып алғанын және қанша ақша жұмсағанын емес, тек қай жерден сатып алғанын қадағалайды. Тұтынушылар жүйені қолданғаннан кейін өздерінің биометриялық деректерін жоюды талап ете алады. Топтаманы ғаламтор ақпараттар арқылы дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Жетісулық баскетболшы қыздар Қазақстан чемпионатының кезекті турына дайындалып жатыр. Жерлестеріміз бірінші кезең қорытындысы бойынша топ басында келеді. Екінші тур Алматы қаласында қарашада өтеді. Жерлестеріміз бұл ойында да жеңістен үмітті. Алда ұлттық лигадағы әйелдер командалар арасындағы жарыс күтіп тұр. Баскетболдан Алматы облысының қыздар құрама командасы нағыз бабында. Олар Текелі тауында екі рет кеңейтілген оқу-жаттығу жиынын өткізіп қайтты. Үш аптаға созылған шара жалпы дене дайындығын шыңдауға бағытталған. Қазір атлеттер техникалық шеберлігін арттыруға күш салып жатыр. Сонымен қатар тактикалық ойын жүйесін ойластырып, тәжірибелерін жетілдіруде. Айта кетейік, былтыр жетісулық бұрымдылар Қазақстан ұлттық лигасы мен жастар арасындағы ел біріншілігінде чемпион атанған. Биылғы маусымда қойылған талап та жеңімпаз болу. Біз Қазақстан чемпионатына тек жеңімпаз болу үшін ғана барамыз. Оған қыздарымыздың шамасы жетеді. Биыл командамызға Азия біріншілігінің жүлдегері Карина Алимберді алдық. Сонымен қатар ұжымдағы бетке ұстар ойыншыларымыз Диана Бушмелова, Шырын Құлбекова, Ләззат Тұрсынова, аяулым Тілеубай қазір өз бабында. Ескерте кетейік, бұл баскетболшылар Қазақстан құрамасында да ойнайды.
Облыс құрама командасының үздік ойыншыларының бірі Аружан Құдабаева. 6 жылдан бері баскетболмен тұрақты айналысып келеді. 19 жастағы бойжеткен болашағын осы спортпен байланыстырғысы келеді. Халықаралық турнирлерде жүлдегер болып, көк байрақты жоғары көтерсем дейді. Ең бастысы біздің алдыңғы жылғы болған қарсыластарымыз ол Түркістандағы Тұран командасы, Ақтаудағы Каспи, Павлодардағы Иртыш және Шымкенттегі Қазығұрт командалар болатын. Және де алдыңғы жылы біз чемпион болдық, осы жылда чемпион боламыз деген үміттеміз. Алматы облысының құрама командасы аптасына 5 рет Өркен спорт кешенінде дайындық өткізеді. Олар ойын алаңында баскетболдың түрлі әдіс-тәсілдерін сауатты орындауға тырысады. Баскетбол командалық ойын болғандықтан түсіністік қарым-қатынас аса маңызды дейді олар. Елдегі эпидахуал тұрақты болып, жоспарланған жарыстар өтіп жатса, барын салатындығын айтады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы, келер күні амандықта, саулықта қауышайық.